Еліміздің женгіл өнеркәсібінде отандығы үлес 100% межеге жетеді. Бұл тауар өндірушілердің алдағы 5 жылға қойып отырған мақсаты. Жұмыла көтерген жүк женгіл қағидасын ұстанған 31 кәсіпорын күш біріктіріп жасампас консорциумын құрды. Енді жаңа бірлестіктің арқасында жаңа нарықтарды игермек. Әріптесім Жасын Біркенов толығырақ баяндайды. На выставке в Милане наша продукция заинтересовала байеров из Южной Кореи, Японии, Италии, Израиля. Мына елордалық тігін фабрикасының тасы өрге домалады. Кәсіпорын тағы 30 компаниямен бірігіп жасампас деген консорциум құрған. Сөйтіп өніміне сұраныс артты. Биыл Астанадағы автобус парк мен экспо көрмесінің қызметкерлері осы мекеменің киімін киген. Фабрика қорғаныс министрлігі үшін де тапсырыстар орындайды. Осылайша жаңа бірлестіктің берекесін көріп жүр. Бұл бірлестікті мақсаты бүкіл шикізат кәсіпорындарын біріктіріп, біздің тігін фабрикаларын қазақстандық шикізатпен қамтамасыз ету. Осылайша елімізде жасалатын киім кешектегі отандық үлес артады. Бүгінде қазақстандық армияны толық киіндіріп жүрген консорциум мүшелері. Олар мемлекеттік қорғаныстық тапсырыспен күнін көріп келеді. Сондықтан да әрқайсысы инвестициялық міндеттемелер алған. Сайып келгенде бұл кәсіпорындар өз өндірісіне 6,2 миллиард теңге меншікті инвестиция салуы тиіс. Қазіргі таңда бұл меженің 90% орындалды. Инвестициялық бағдарламаға сәйкес біздің кәсіпорын костюм тігетін қондырғы сатып алды. Жоғары технологиялық талаптарға сай 113 құрылғы орнаттық. Бұл тәулігіне 300 костюм шығаруға мүмкіндік береді. Жасампазбен соңғы 2 жылда 536 жаңа жұмыс орны ашылып, қазір консорциум 5000-нан астам адамның екі қолына бір күрек ұстатып отыр. Бұл бір. Екіншіден басын біріктірген кәсіпорындар былтыр 3,8 миллиард теңге салық төледі. Бұған дейінгі жылдармен салыстырғанда бұл 64% артты. Импорттың орнын басуды мақсат еткені тағы бар. Қазір дайын өнімдегі қазақстандық үлес 45% болса, алдағы 5 жылда бұл көрсеткішті 100%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Основная наша задача, конечно. Біздің мақсатымыз осы саладағы бизнестің күшін біріктіру. Осылайша бәсекеге қабілетті өнім шығарамыз. Сөйтіп біздің тауарды сыртқы нарықтарға шығаруды көздеп отырмыз. Бірақ мінсіз іс болмақ емес. Ұятта болса, ұят туралы айтып кетейік. Жастар саланы мамандықтарын ұят көреді. Кадрдың тапшылығы да сондықтан. Ендігі амал осылай деп санағандардың санасын өзгерту. Әйтпесе, сіз менсінбеген жұмыс ертең сізді де менсінбеуі ғажап емес. Қазіргі күнде тапшылық енді жетіспейді. Себебі біздің жаңағы технологтарымыз, конструкторларымыз бәрі бұрынғы Восход фабрикасынан бастап жұмыс істеген кісілер. Енді олардың бәрі возрастной уже пенсияға шығып, уже біразы кетіп жатыр. Бірақ жас кадрларды дайындау мәселесі өте үлкен бізге сұрақ болып тұр. Бұрын тұралап қалған сала қазір еңсесін тіктеп келеді. Сондықтан тігінші, етікші секілді мамандарға сұраныс артпақ. Жасампаздықтардың ендігі мақсаты кадр мәселесінің кілтін табу. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов, Ерзат Зайтхан және Ермек Кеншімбек. Хабар 24.